Мен саған қарыздармын, Алла. Жырғалтып жорға мінгізгенің үшін, ырғалтып жарды сүйгізгенің үшін, алшаңда басып жүргізгенің үшін, алшыдан қалпақ кигізгенің үшін, гауһардан қымбат көз бергенің үшін, алқалы топта сөз бергенің үшін, иманды досқа кез келгенім үшін, мұсылман болып өзгергенім үшін, мен саған қарыздармын, Алла. Жеті қат көкті төбеме шатыр еткенің үшін, әр гүлін дархан даламның әтір еткенің үшін, жер үстін маған жайлаған тұрақ қылғаның үшін, күн көзін маған жайнаған шырақ қылғаның үшін, өзіңді таныр жүрек пен сана бергенің үшін, негізгі тамыр бауыр мен бала бергенің үшін, мен саған қарыздармын. Күзің мен қысың, жаз бенен көктемің үшін, іздеген кісім арман боп жеткенім үшін, атамды менің адам қып жаратқаның үшін, жаһанға бізді жұрт қылып таратқаның үшін, мұхит пен көкті біздерге жол еткенің үшін, мейіріміңді мейлінше мол еткенің үшін, сағынам, Алла, бағынам, табынам, Алла, құлшылықтарын құлыңның қабыл ал, Алла.